Құран оқып жатсаң тұрып кетіп жатады да. Әдеп деген нәрсе исламда ең үлкен нәрселердің бірі. Сенде әдеп болмайтын болса, мен мұсылманмын деп көкірегіңді ұрғаның бір тиін сен. Сен әдепсіздігіңнің арқасында сен жасаған амалдарың бәрі күйіп кетеді. Әдепті біз бірінші орынға қоямыз. Бүкіл нәрсенің әдебі бар. Мешітке кіріп шығудың, туалетке кіріп шығудың әдебі бар ғой. Қалай әдеп тастай аласың сен? Аллах Тағала қасиетті Құран Кәрімде деп отыр. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا. Бұйрық, екі бұйрық келді бір аяттың ішінде. Егер Құран Кәрім оқылса, оны тыңдаңдар, жым тұрыңдар деді. Екі бұйрық келді. Не үшін келді ол екі бұйрық? Құран оқылды ма? Тыңда, жым тұр деп отыр енді. Құран оқыпсаң тұрып кетіп жатады да. Ол аят кімге бұйрық түсіп отыр ол? Бүгілімізге соққан сәр ол бұйрық. Әлде уахаби сәләфилерге қатысы жоқ ол бұйрықтың ба? Бәрімізге қатысты. Мұсылманмын дедік па, иман келтірдік па? Аллаһтың бұйрығы барымыз жалпы. Керек жерін алып, керек емес жерін алып тастай алмайсың. Амал еттің ба, Құран Кәрімге толық амал ету керек. Сондықтан дәлелсіз, ілімсіз өзің адасып, өзгені адастырудан қайту керек. Аллах Тағала бекерге ең бірінші аятты айтқан жоқпыз ғой, бекерге келтіріп кеткен жоқпыз оны. Білмесеңдер білмелеріңнен сұраңдар деп. Біз қаяқтан білеміз? Қай хадистер сахих бола тұра күшін жоймағандығын. Құран Кәрімде де аяттар бар, бұрын болған аяттар қазір жоқ аяттар бар. Мысалы, бұрын кемпір мен шал зина қылса, оларды не қылыңдар деген еді, аят бар еді. Хат тұрғызыңдар деген еді. Ол екен өлдіріп тастаңдар, тас боранға өлдіріп тастаңдар деген аят бар еді Құранда. Ол аят қазір жоқ Құранда. Күші жойылып кетті, бірақ та үкімі қалды да. Кемпір мен шал қазір зина қылса, оның бәрі сол үкімді. Жасы зина қылды не кемпірінен. Бірақ та ол аят болғанда кезінде. Күші жойылған алып тастады. Ал енді екінші түрлі аяттар бар. Күші жойылып кеткен, бірақ Құранда тұр әлі. Мысалы арақ жөнінде. Арақтың пайдасы да бар, зияны да бар, зияны көбірек деген аят бар, ә? Біреулер соны есіп, арақшы болады деп жүргендер бар, құдай сақтасын. Одан кейін екінші аят түсті де, кімде-кім арақшы намаз жоламасын деді. Намаздан басқа іше берсе болады деген мағына түсініп тұр да ол. Үшінші аят түсті де, арақ харам деді. Болды. Осы жерден бастап, ана алдыңғы екі аяттың неғылды, күш жойылып кетті болды. Бірақ олар тұр ғой Құранда, аттастаған жоқ қой ешкім. Сол секілді хадистер де дәл сондай. Сахих болып тұра береді, бірақ күші жойылып кетеді, амал етілмейді. Сондықтан әр ғалымның өзінің манхажы бар дейді, яғни жолы бар. Абу Ханифаның жолы қандай бір жолдары бар, бір шарттарының бір шарты. Егер сахаба бір хадисті айтып тұрып, сахих хадисті айтып тұрып, бірақ кейіннен сол хадиске қарсы амал жасаса, айтқан сахих хадисінің күші жойылады да, Абу Ханифаның алдында дайып болып кетеді, ол хадисті амал етілмейді дейді. Оған дәлел Абу Хурайрадан келіп жеткен риуаятта, сахих хадисінде деп айтты, егер ит келіп сендердің ыдыстарыңнан су ішсе деді, уля аль кальб дейді, ит ішсе, оны жеті рет жуыңдар, біреуі топырақпен ысқылаңдар деді. Сахих хадисімен келді. Бірақ уақыт өткеннен кейін сол Абу Хурайраның өзі не қылды, үш ақ рет жуды да. Ит жалап кеткен ыдысты шағыр рет жуды. Көрдіңіз бе? Сөзіне ісі қарсы келді енді. Енді не болды? Абу Ханифаның шартына қарай сахаба ешқашан айтқан сөзіне қарсы амал жасамайды. Жасады ма? Демек, пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям көрді, оның үкімінің өзгергендігін. Соны амал етті дейді да. Ана айтқан хадис сахих болса да, не қылады? Амал етілмейтін болып қалады. Кейінгі амал еткен ісін алды сахабаның, сөзін тастап. Ісі не еді? Үш рет жуып еді. Міне бұл ғалымдардың түсініктерімен келеді бізге. Енді сіз масхаппен жүрмеймін десеңіз не істейсіз? Сіз қайда ажыратып аласыз сахих хадистің қайсының күші жойылғандығын, қайсының күші жойылмағандығын?